Иран, Ирак және Сирия елдері ортақ жол жалғауы мүмкін. Үш мемлекет делегацияларының алдағы кездесуінде талқыланатын басты тақырып ұлттық темір жолдарды бірыңғай жүйеге қалыптастыру болмақ. Бұл жобаны жүзеге асыруға Сирияда басталған соғыс кедергі келтірген. Енді 2011 жылдан бері алғаш рет бұл жұмысты аяқтау мүмкіндігі туып отыр. Бұл темір жол арқылы Иран мен Ирак жерорта теңізіндегі сириялық айлақтарға шығалады. Ал болашақта бұл бағытты Қытайға дейін ұзарту көзделіп отыр. Сирияда жанжал басталарда жұмыстың толық аяқталуына аз қалған еді. Алайда соғыстың салдарынан Сирия аумағында салынған шойын жолдардың көбісі қираған. Иракты Иранмен жалғау үшін 40 шақырымға жуық шойын жолды салу алды. Екі жақтан салынып жатқан жол Ирактағы Басра қаласында жалғануы тиіс. Күтпеген жағдай туындамаса, Иран өз міндетін бірінші болып орындайды. Бұл жоба бізге тек пайда келеді. Иран солтүстікті, оңтүстік пен батысты шығыспен жалғайтын дәлізге айналады. Бұл экспорт-импорттың сондай-ақ транзиттен түсетін табыстың өсуіне әкеледі. Кейбір мәліметтерге қарағанда осы жобаға Қытай да қосылмақ. Бұл темір жол аймақтағы елдерді жаңа жібек жолына шығару тиіс. Жоба Сирия, Ирак, Иран, Қытай, Пәкістан мен өзге елдерге тиінді болады. Иран президенті Хасан Рухани осы темір жол жүйесін салып, өз ізін қалдырғысы келеді. Экономистер бұл жоба Иранмен қатар бүкіл шығыс елдеріне пайда келетіне сенімді. Ең бастысы сырттан ешкім бөгет жасамаса екен. Үш елді жалғайтын темір жол Иранға өз өнімдерін жерорта теңізіндегі айлақтарға шығарып, одан әрі экспорттауға жол ашады. Сондай-ақ бұл қадам туризмнің дамуына жаңа серпін береді. Бақыт Оптаева, Юлия Гнатюк, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран.